Сайрагүл Сауытбай туралы сұмдық ақпарат. Батыстық ақпарат құралдарының Қытай Халық Республикасында тұратын өкілдері Сайрагүл Сауытбай оқиғасына жіті назар аударатындығын баршаңыз білесіздер. Сол Қытай мен батыс елдерінің ортасындағы келісімге сай Қытай территориясында тұруға журналистік қызметпен айналысуға рұқсат алған батыстық ақпарат құралдары Қытайдағы демократтық идеядағы өздерінің кәсіптес істестерменен сұхбаттасу барысында таңғажайып ақпаратқа ие болғанын кеше түнде маған жеткізді. Олар Сайрагүл Сауытбай туралы бір таңғажайып ақпаратты маған айтып, осының шын өтірігін анықтауды өтінді. Ал мен қазірше бұл ақпаратқа өз тарапымнан ешқандай жауап бере қойған жоқпын. Батыстық журналистердің Қытайдағы таныс дос жарандары өздерінің үшінші таныс дос жарандары арқылы Шыңжаңдағы ұлттық қауіпсіздік комитетінің жауапты адамдарымен сөйлесу барысында бейресми ортада Шыңжаңның ұлттық қауіпсіздік комитетінің адамдары өте сенімді түрде қазақтар Сайрагүлді бізге қайтарып береді, әлі қарада тұр, біздің адамдарымыз қауырып жұмыс жасауда, олар Сайрагүлді жек көріп, ең соңында өздері қолаяғын матап байлап Қытайларға тапсырып беретін болады деп айтыпты. Бұл ақпарат үшінші адам арқылы менің құлағыма кеше түнде жетті. Мен бұл ақпаратты құпия сақтап қалуыма да болатын еді. Бірақ дәл қазір Қазақстан әлеуметтік желісінде Сайрагүл Сауытбай қызын қаралайтын, жалалайтын, оны қоғамға жек көрішті көрсетуге тырысатын, немесе Сайрагүл Сауытбайды Қазақстанда алып қалуға тырысатын атажұрт еріктілерін, немесе Сайрагүл Сауытбай оқиғасын ең алғаш батыстық ақпаратқа бірінші жеткізген Серікжан Біләшұлын, немесе Сайрагүл Сауытбайдың қайнысы Нұрболат Асаннан видео куәлік алғаннан кейін оны батыс ақпаратына бірінші жеткізген Серікжан Біләшұлын үнін өшіру үшін, немесе атажұрт еріктілерін үнін өшіру үшін қазір бір немесе бірнеше топ қауырт жұмысқа кірісуде. Осы оқиғаларға анализ жасай келе, Сайрагүл Сауытбайдың Қазақстанда қалуы екіталай екендігін менің де жүрегім сезді. Сондықтан үшінші адам арқылы маған жеткен бұл ақпаратты көпшілік қауымға жариялауды жөн көріп отырмын. Шыңжаңдағы Қытайдың ұлттық қауіпсіздік комитетінің жауапты тұлғасының бұл сөзі олардың қызметіндегі адамдардың Қазақстанда қауырт жұмыс жасап жатқандығын дәлелдеп беріп отыр. Ендеше айналайын қазағым. Бұтаға қорғалаған торғайда аман қалады. Тұтас қазақ халқы болып бұта құрлы жоқпыз ба? Екі қошақанын аңсап, шегара асып, басын қауіпке тігіп, шыбын жаны шүпірекке түйіп, отанына атажұртына оралған Сайрагүлге пана бола алмасақ, не үшін ел болып отырмыз, қай бетімізбен қазақпыз деп айтамыз. Сондықтан, құрметті бауырлар, Сайрагүлге араша түсейік, Сайрагүлді қорғайық. 2018-дің жазында қандай белсенді болған болсақ, одан 10 есе, 100 есе белсенді болып, Сайрагүлдің тақырыбын қозғайық. Құзырлы мекемелерге, әлемдік қауымдастыққа үнімізді, хатымызды, талабымызды жеткізейік. Сайрагүлді Қазақстанда алып қалуға тырысайық. Құрметпен Серікжан Біләшұлы. 2019 жылдың 20-ші ақпаны, кешкі сағат 18:30.